Аспан координаталары мен уақыт санау жүйелерінің түрленуі. 5-ші дәріс. Жоспар. 1-ші аспан координаталары мен уақыт санау жүйелерінің түрленуі. 2-ші шырақтардың шығуы мен батуы. Күн центрлерінің жоғарғы шағықтау шегіндегі сәті шынайы тал түс, ал төменгісі түн ортасы деп аталады. Күн центрінің бір шарықтау шегінен екінші шарықтау шегіне дейінгі аралықты уақытты шынайы күн тәуліктері деп атайды. Жыл бойында олардың ұзақтығы бір келкі күйінде қалмайды. Сондықтан да күнделікті өмірде шынайы күн тәуліктер емес, ұзақтығы тұрақты деп қабылданған орташа күн тәуліктері пайдаланылады. Аспан сферасының кез келген нүктесінің шарықтау шегі әртүрлі уақытта жер шарының әртүрлі меридиандарында өтеді. Оның үстіне ол неғұрлым ертерек болса, онда бақылау пункті соғұрлым шығысқа таман орналасады. Бұдан жердің осы орында уақыт географиялық бойлыққа байланысты деген қорытынды шығады. Шын мәнінде біреуінің бойлығы белгілі бір екі пункт уақыт айырмашығын білу арқылы басқа пункт бойлығын анықтауға болады. Қатаң ережеге салып айтсақ, уақыт барлық жерде тек облыс көлемінде ғана емес, тіпті үлкен қала аймағы ішінде әр жерде әр түрлі. Осыдан келіп өздерінің география курсының білетіндей бедеулік уақыт есебін енгізу қажеттігі туады. Әрбір сағаттық белдеу бойлық бойымен 15 градусқа немесе 1 сағатқа созылып жатыр. Олай болса 24 сағаттық белдеу бар. Бұрынғы одақ территориясынан 11 сағаттық белдеу өтеді. Қазақстан 4-ші және 5-ші сағаттық белдеулерді алып жатыр. Нөлдік белдеулік Гринвичтік. Әрбір белдеудің ішінде оның орталық меридианының уақыты алынады. Ал бедеулердің шекаралары мемлекеттік және әкімшілік шекаралар бойынша немесе табиғи аймақтармен бөлінген. Астана уақыты бұл 3-ші сағаттық белдеуде тұрған. Қазақстан Республикасы астанасының жергілікті уақыты Мәскеу уақыты бұл Ресей астанасының 2 сағаттық белдеуінде жергілікті уақыты. Ол Ресей Федерациясы үшін бірыңғай уақыт есебінде алынған. Бұл елдің аумағындағы көп бөлігінде уақыттың Мәскеу уақытынан айырмашылығы бар. Бірақ бұл айырмашылық қай кезде де бүтін санға еселенген. Және жергілікті тұрғындарға жақсы мәлім.
көптеген бақылаулардан күннің көктегі күн теңелу нүктесі арқылы қатарынан екі рет өтуінің аралығындағы уақыт 365 тәулік 5 сағат 48 минут 46 секунд болатыны белгілі. Бұл тропикалық жыл. Ол күн түзбесінің, яғни жыл мезгілдерінің ауысуымен байланысты ұзақ уақыт аралықтарын есептеулердің негізінде алынған. Күн түзбені жасаудың қиындығы тропикалық жылдың ұзақтығын тәуліктік ұзақтығымен салыстыруға болмайтындығында. Көктемнің басы жыл сайын жылдың бір күніне сәйкес келу үшін күнтізбелік жылда ұзындығы тропикалық жыл ұзындығына жуық тәуліктер саны бүтін сан болуы тиіс. Юлиан күнтізбесіндегі жылдың орташа ұзақтығы 365 бүтін 125 тәулік болады. 3 жыл 365 тәуліктен, ал 4-ші жыл 366 тәуліктен тұрады. Біз Юлиан күнтізбесіндегі жылдың тропикалық жылдан ұзағырақ екенін көріп отырмыз. ...1582 жылы Папа Григорий 8-ші жаңа тәсілді енгізгеннен кейін мұндай жинақталған айырмашылық жойылды. Енгізілген өзгерістердің нәтижесінде біріншіден 1582 жылы 5-ші қазанды 15-ші қазан деп жариялады. Екіншіден 1700, 1800, 1900, 2100 жылдарын кібісе емес, жай жылдар деп санайтын болып шешті. Осы типтегі жылдардан басқа барлық қалған жылдар нөмірі 4-ке қалдықсыз бөлінетін болғандықтан кібісе жыл деп есептелінеді. Григориан күнтізбесінде бір тәулікте айырмашылық 3300 жылда жинақталады. Яғни осы мерзім ішінде бір тәулік қосылады. Ресейде жаңа тәсіл 1918 жылы енгізілді. Ол кезде Юлиан күнтізбесінің уақыт есебінен
санағандағы айырмашылығы 13 тәулікке жетті. Сөйтіп, Сав наркомның декретімен 1 ақпанды 14 ақпан деп санау қабылданды. Бұл айырмашылық 2100 жылға дейін сақталады. Қазіргі кезде жыл неғұрлым бірдей жарты жылдарға, 90-дарға және басқа бөліктерге бөлінетін әрбір датаның аптада тұрақты күн болатындай күнтізбе жасау мәселелері талқыланып жатыр. Күн календары күннің бір жылдығы қозғалысы негізінде пайда болды. Календар 12 айдан және 365 немесе 365 бүтін 125 тәуліктен тұрады. Барлық халықтардың тұрмысында қолданылады. Бірақ күн календары бойынша есептеу бір қатар елдерде, Египетте, Үндістанның бірнеше аудандарында, Орталық Америкада ғана болады. Қазіргі халықаралық календарға жатады. Бұл суретте аспан календары мен уақыт санау жүйелері көрсетілген. Аспан координаттары зенит, надир нүктелері, әлемнің оңтүстік солтүстік полюсі, солтүстік бөлік оңтүстік, нақты горизонт және аспан экваторы көрсетілген. Сәйкес жұлдыздардың көрінерлік қозғалысын көрсететін координаттардың шамалары көрсетілген. Бекіту сұрақтары. Аспан координаттары мен уақыт санау жүйелерінің түрлері, шырақтардың шығуы мен батуы, экваторлық аспан координаттары.